Армағайын, эфирде онлайн сұхбат. Бүгін біз еңбекші Қазақ ауданының әкімі орынбасары Айбек Бидаевпен әңгімелесеміз. Айбек Дүйсенбекұлы, қайырлы кеш, қалыңыз қалай? Саламатсыздар. Даусым сізге анық естіле ме? Естіліп тұр, анық естіліп тұр. Сізге даусыңыз анық естіледі. Олай болса, сұхбатымызды бастайық. Аудандағы ахуал қалай қазір? Жалпы енді аудан бойынша ахуал тұрақты бүгінгі күнде. Ауырғандар бар ма? Ауырғандар бар, жалпы айтатын болсақ, ауданда 570 адам ауырды осы індет басталғалы бері. Қазір қанша ауырып жатыр? Екінші толқын басталғалы. Қазіргі күнде осы екі аптаның ішінде бізде 12 адам болған, бүгінгі күнге 5 адам болып отыр тағы да. Енді оларды қалай қадағалап қарап отырсыздар? Жағдай қалай? Қадағалап қарағанда енді мынау мониторинг группа бар, жергілікті жердің әкімдері бар, бәрі осы жұмыспен айналысып отыр ғой бүгінде. Осы жаңағы ауырған науқастардың бәрін жаңағы қасындағы контактный адамдардың бәрін изолировать етіп жаңағыдай оқшаландыру дейді ғой, сондай жұмыстар атқарып жатыр. Ауырған адамдарды өзіміздің мынау аудандық көпсалалы ауруханаға алып келіп жатқызамыз. Барлық ересек адамдар ма, әлде балалар бар ма арасында? Ересек адамдар. Жалпы бізде ауданда осы індет басталғалы бері 2 бала ауырды, 6 бала ауырды. Бүгінгінде жағдайлардың бәрі жақсы, тұрақты жазылып шықты. Бұл індетпен күресу үшін ауданға қанша қаржы бөлінген еді? Жалпы 721 миллион қаржы бөлінді ауданға. Ол қаржының енді бөлінгенде, бұл жерде көбінесе бөлінген қаражатты айтып өтетін болсақ, 473 миллион қаражат бұл коронавирустың таралуын болдырмау мақсатында күрескен денсаулық сақтау қызметкерлеріне қосымша төлемдер үшін бөлінді. 247 миллионы осы коронавирус таралуын болдырмау және коронавируспен ауыратын науқастарды емдеу бойынша қызметтер ұсыну үшін бөлінген қаражат. Енді дәрігерлердің жағдайы қалай? Сіздерге арыз шағым түсірмей ма? Арыз шағым түсіргенде бүгінгі күнде енді осы коронавирусты мен ауырған науқасты емдеу үшін жалпы мынау ауруханаға жеткізу үшін бір төсекке күніне мынау 32 мың теңгеден бөліп отыр ғой бізде медстрахование. Жалпы бірақ бір адамға 200 мыңдай қаражат кетеді. Бір дәрігерге ма? Жоқ, бір ауырған адамға емдеу үшін. Солай көзделген, е? 200 мың қаражат бөлінді. Жоқ, 32 мың қаражат көзделген, бірақ 200 мыңға дейін қаражат кетіп отыр бүгінгінде. Яғни белгіленген мөлшерден өте көп кетіп отыр ғой. Өте көп кетіп отыр, аға. Ол қаржыны жаңағы медициналық сақтандыру бөліп жатыр ғой, дұрыс түсіндім ба? Иә, осы өздері осы медицина қызметкерлерінің осы жаңағы медучреждениелер өздері бөліп отыр. Пайызбен шаққанда сіздің халықтың, аудан халқының қанша пайыз ауырды осы уақытқа дейін? 0,18 пайыз ғой. Сіздер қандай меже күтіп едіңіздер? Меже күткенден де ол көп ешкім білмейді ғой алдын ала. Жоқ, дайын болдыңыздар ма деген ғой осы 0,18. Енді дайынбыз міндетті түрде. Осы індет басталғалы облыстағы ең бірінші осы біздің ауданнан басталған болатын, сондықтан біздің дайындығымыз жалпы дұрыс барлық жағынан. Неге сіздердің ауданнан басталды? Қандай себептер бар оған? Себептер болған дегенде мына бізде халықтың көптігіне байланысты бүгінгінде 300 мың үстінде халық тұрады. Мынау садоводческий обществолар дейді, бізде 136 бар, сол себептерден басталды бізде. Одан кейін ең главный мәселе біздегі бұл мына халықтың 20-30-40 мың халық бізде Алматыға барып келіп жұмыс істейді, сол себептен шығар. Мен де осы жауапты естігім келген. Негізі үлкен алып мегаполиске жақын орналасқан аймақтар бар ғой сіздерде, сондықтан оның әсері болмай қоймайды, иә? Дұрыс айтасыз. Өкпені жасанды желдету аппараттары қанша келді ауданда? Қаншалықты дайынсыздар осы аппараттарды қолдануға? Қанша аппарат бар негізінде? Жалпы енді бізде ауданда медициналық ұйымдарда өкпені жасанды желдету аппараттарының 53 данасы бар бүгінгінде. Оның 17-сі бізде мынау үлкен аудан болғаннан кейін Шелек ауылы бар. Бізде Шелек ауылында бүгінгінде 40 мыңға жуық халық тұрады. Сондықтан сол Шелек ауылындағы аудандық ауруханада 17-сі бар. Өзіміздің мына көп салалы аудан орталығындағы Есік қаласындағы ауруханада 36-сы бар. Оны мемлекет қаржысын алдыңыздар ма, жоқ әлде демеушілер көмектесті ма?
мемлекет қаржысын алынған бар, ал енді жаңағы кислородный баллончиктер дейді ғой, сондай мәселелер бойынша демеушілер бізге көмектесті. Демеушілер мен кәсіпкерлердің ықпалы қаншалықты болды осы індетпен күресу кезінде? Енді айтып отырмыз ғой жаңағындай, мына мониторинг группаның жаңа жұмысына байланысты әрбір ауылдан шыққан, әрбір өз азаматтар болады ғой, ауыл сол ауылдан шыққан, бүгінгі күнде сол ауылдарда кәсіптерін дөңгелетіп отырған азаматтар қолдарынан келгенше көмек берді бұл жағдайда. Жаңа сіз өзіңіз сөзіңізде айтып қалдыңыз, көбінесе ковидпен ауырмау, індеттің болдырмау жолдарына қаржы көбірек бөлінді деп. Ол сонда қандай болдырмау жолдары деген маған таратып түсіндіріп беріңізші? Болдырмау жолдары деген енді бұл алдын алу ғой, бұның бәрі алдын алу іс-шаралары. Қалай алдын алдыңыздар? Алдын алу болғанда енді мына мониторинг группаның жұмысы, мына ауылдық әкімдер мен қаланың әкімдері жаңағы осы елге түсіндіру жұмыстары біріншіден, екіншіден болған жерлердің бәрін жаңағы дер кезінде дезинфекция жасау, контактный адамдардың бәрін жаңағы оқшаулау мәселесі бойынша. Одан кейін жаңағы ауырған жерлердің бәрін бүгінгі күндегі мына дезинфекция жасап, көбінесе халыққа осы мониторинг группаның түсіндіру жұмыстары арқылы. Дәрі-дәрмек кеп тоқталайықшы, қоймада дәрі-дәрмек жеткілікті ма? Мысалы, алдыңғы толқында бұл өте тапшы бізге, жанды сақтайтын ең негізгі фактор, қажет дүние болды. Қазір қандай дәрі-дәрмектің жағдайы? Енді жалпы айтатын болсақ, мен жаңа тағы да айттым өзім сөзімде, бізде ауданда екі больница, ол мына Есік қаласындағы көп салалы аурухана, Ечелек ауылындағы аудандық аурухана. Бұл ауруханаларда бүгінгі күндегі дәрінің қоры екі айлық бар. Енді аптекаларға келетін болсақ, ауданда 72 аптека жұмыс істейді. Бұл 72 аптеканың жұмысын бәрінен мониторинг группа қадағалап отыр. Бұл аптекаларда да екі айлыққа жететін дәрі қорлары бар аудан бойынша. Кәсіп саласына әсер етті ме? Жаңа сіздерде енді ауыл шаруашылығы көбінесе, Еңбекші Қазақ ауданы биыл жиын-терін кезіндегі кәсіпкерлердің жағдайы қалай? Кәсіпкерлердің жағдайы енді әсер етті міндетті түрде ол бізде. Өйткені бүгінгі күнде мынау шағын жаңағы орта бизнес дейміз ғой. Сол жерде мысалы бізде бүгін 20-шы жылда 18900 болса шағын орта бизнестің жағы несі, 293 бірлікке төмендеді осы індетке байланысты. Қай салада көбінесе төмендеп кеткен табыс? Қай салада? Қай кәсіпте? Ауыл шаруашылық несі болғаннан кейін, ауыл шаруашылығында адамдардың жұмыс күшіне байланысты көбінесе. Ал жұмыссыздық мәселесін қалай шешіп жатсыздар? Жұмыссыздық мәселесі енді бізде жалпы аудан бойынша тұрақты. Бүгінгі күнде Еңбекші Қазақ ауданы жұмыспен қамту орталығының жұмысын көрсеткіштер төмендегенде сипаттап берсек болады сізге. 2020 жылғы 17 қараша айымен есептегенде орталыққа 4790 адам жүгінген. Оның 3095-і жұмыссыз ретінде тіркелгендер жағының ішінде осы жүгінгендердің. Жоспар бойынша 3581 адам болса, бүгінгі күнде оның 2531 адамы жұмыс алып отыр бүгінгі күнде. Кәдімгі ауыл тұрғындары, аудан тұрғындары, бүкіл ел үйден шықпай отырған кезде бізде 42500 теңге берілді ғой, яғни жұмыс істемеген кезде. Қанша адам алды осы 42500 теңгені сіздің ауданда? Жалпы 7014 адам тіркеліп, оның ішінде бүгінгі күнде 2531 адам алып отыр. Қазіргі күнгі күнде алып отырғандар нақты. Ауданға қандай мамандар жетіспейді? Ауданға енді бүгінгі күндегі енді осы індетке байланысты алатын болсақ, бізде мынау медицина қызметкерлері жетіспей жатыр, бар ондай дефицит кадр біраз. Ал жұмыссыздарды көбінесе қандай жұмыспен қамтамасыз етесіздер? Көбінесе енді мынау мемлекеттің бағдарламалары бар ғой, бүгінгі күнде үш бағыт бойынша, одан кейінгі мынау қоғамдық жұмыстармен қамтамасыз етіп отырмыз. Қоғамдық жұмыстар дегеніміз қандай жұмыстар сонда?
қоғамдық жұмыстар дегеніміз енді мынау аула сыпыру, одан кейін мынау қазір қыс кезінде қар тазалау деген сияқты, одан кейін мынау мемлекеттік мекемелерде де жаңағы ысқа газына көмектесетін әрбір салада ғой әртүрлі жұмыстармен қамтамасыз ету. Жол картасы бағдарламасымен мысалы бүгінгі күндегі дорожный карта заңы істеп жатырмыз ғой, қыруар қаражат бөлініп жатыр бүгінгі күнде. Осы жол картасы бойынша мына құрылыс жұмыстарын көбінесе біз қамтыдық. Карантинге байланысты азық-түліктің қымбаттаған туралы халық әлеуметтік желіде жиі жазады. Сіздер осы азық-түлік бағасының қымбаттауын қалай реттеп жатсыздар? Енді жаңа айтып отырмыз ғой, бұл жерде енді азық-түліктің 19 бүгінгі күндегі жаңағы мемлекеттің бекітіп берген азық-түліктер бар ғой, социальный значимый деген. Сол бойынша біздің күнделікті әкімшіліктің қадағалауында бұл жаңағы айтып отқан 26 мониторинг группа осы жұмысын күнделікті қадағалап отыр. Бүгінгі күнде бізде енді ауданда уақытша мысалы картофельмен проблема болды, бағасы өсті. Одан кейін мына гречкамен ғана осы жаңағы қарақұмық, иә? Аха. Енді осы картофель мәселесі бойынша мына көрші ауданның Райымбек ауданымен келісіп бағасы өспеу үшін жаңағы екі ауданмен жаңағыдай келісім шартқа отырып картошка тасымалдап біраз оның бағасын көтерген жоқпыз. Ал алдағы уақытта қалай реттейсіздер, егер бағасын реттеу өте қиын болып бара жатса, қымбаттауды тежеу мүмкін емес болса, сіздерде қосымша жоспар бар ма? Қосымша жоспар бар міндетті түрде, өйткені бізде енді мынау наубайханаларымыз бар, магазиндеріміз бар, жаңағы енді айланып келгенде осы нан мәселесі ғой, оның ең бірінші. Бүгінгі күнде осы 26 округ пен Есік қаласының арасында меморандум бар, дотационный ұйымдар алып отырмыз бүгінгі күнде. Осы наубайханаларға жаңағы нақты нан пісіретін наубайханаларға жаңағыдай тұрақты бағамен оны алып беріп отырмыз меморандум арасында. Ауылдағы ғаламтор қалай, нашарлау секілді, иә? Ғаламтор енді бар ғой проблемалар міндетті түрде, өйткені бізде жаңа сөзіміз басында айтқандай мына саяжайлар болғаннан кейін, шалғай жатқан ауылдар болғаннан кейін міндетті түрде бар. Енді сол барды қалай реттейміз, қалай шешеміз? Енді жоқ жерлерге бүгінгі күнде біз енді ағымдағы жылдың аяғына дейін ауданға қарасты 4 елді мекенге интернет желісін орналастырып жоспарлап отырмыз. Ол айтап өтетін болсақ, Қаратұрық, Екпінді, Бәйдібек би, Казатком ауылдарына мына теле 2 кселдармен бүгінгі күнде келісіп отырмыз. Яғни ол ауылдарға барады. Барады, осы алдындағы 21 жылға жоспарлап отырмыз. И тобына саяжайларда да бүгінгі күнде 9 жерде жаңағыдай бізде күрделіктер бар, олармен де бүгінгі күнде мынау операторларға шығып ұсыныстар беріп келіссөз жүргізіп жатырмыз. Айбек Мұрзам, мынаны анықтап алайықшы, саяжай дейміз ғой, бірақ ол саяжайларда шыны керек адамдар кәдімгі 4 мезгіл бойы тұрады, иә? Негізі саяжай енді жазда барып қосымша демалып сол жаққа бау бақша егілуге арналған, бірақ қазіргі біздің Қазақстандағы жағдайда саяжайда адамдар тұрады ғой 4 мезгіл бойы. Тұрады міндетті түрде. Енді олардың балалары қазір қалай білім алып жатыр? Олардың балаларына енді біз мынау айтатын болсақ, ол саяжайларда да уже қазір мектептер салынып жатыр ғой. Біздегі мына Есік қаласына жақын саяжайға 650 орындық мектеп салғанбыз. Бүгінгі күнде 1900 бала сол мектепте оқып жатыр, сол саяжайдың маңында. Тасымалдаумен оқып жатқан балалар бар тасымалдап. И осы саяжайларға да мемлекет тарапынан жаңағы мынау компьютер бар, планшеттер бар, жаңағы роутерлер бөліп беріп жатырмыз ғой, бәрін қамтамасыз етіп отырмыз. Жаңа 1900 бала оқып жатыр дегеннен шығады. 1900 бала енді қазіргі штаттық режимде оқып жатқан жоқ қой олар? Олар интернет оқып жатқан жоқ олар, аға. Міндетті түрде бүгінгі күнде енді 12385 баламыз жаңағы кезекшілік немен оқып жатыр ғой. Білім саласына келейікші, ақыры ойысқан екенбіз. Білім саласы төмендеп кеткен жоқ па? Бақылап отырсыздар ма? Қалай бірінші 90-ды қалай қорытындыладыңыздар? Жалпы енді білім саласы төмендеген жоқ бізде. Бүгінгі күнде облыспен алған кезде 1.7%-ға біз жоғары көрсеткіш беріп отырмыз. Бірінші 90-да ма? Иә. Мұғалімдердің жағдайы қалай? Мұғалімдердің жағдайы тұрақты. Ол кісілерге де бүгінгі күнде осы балаларға сапалы білім беру үшін
4549 мұғалім толығымен компьютермен жоқтарына бәріне қамтамасыз етіп отырмыз. Енді әркім жағдай әр қалай болған кейін, жоқтары да болған кейін, міндетті түрде біз мемлекет тарапынан, осы спонсорлар тарапынан жа 4549 компьютермен қамтамасыз етіп отырмыз. Жақсы, жаңа айтып отырсыз, роутермен қамтамасыз етіп жатырмыз оқушыларды, мұғалімдерді компьютермен қамтамасыз етіп жатырмыз деп жатырсыздар. Оған қаражатты қайдан алдыңыздар? Білім басқармасынан бөлініп жатыр ма? Облыстық және жергілікті бюджет есебінен көп балалы және жетім аз қамтылған отбасы балаларға беріп жатырмыз ғой біз енді. Облыстық және жергілікті қаражаттан. Мұғалімдерге де сол облыстық және жергілікті қаражаттан беріп жатсыр, иә? Жақсы, тура солай. Одан кейін енді мынау өзіңіз бағана да айтқандай, енді демеушілер бар, ауыл әрбір ауылдан шыққан азаматтар бар, оларда көңіл бөліп, бүгінде қолдарынан келген көмек көрсетіп жатыр. Демеушілердің осы жаңа белгілі бір жоспар бар деп ойлайық, иә, Айбек мырза. Мынанша планшет берілу керек аудандық есеп бойынша. Демеушілердің үлесі қанша пайыз? Демеушілер бүгінгі бізде 287 жаңа планшет, компьютер, роутер сияқтылар бүгінде сыйға тартты осындай отбасыларымызға. Аз қамтылған отбасыларға. Нақты қандай саяжайлар мен қай ауылдарда шалғайдағы интернет жоқ қазіргі кезде? Нақталатын болсақ, жаңағы тағы да айттым осы сөздің басында, жаңа төрт ауылды айтып өттік, одан кейінгі нақты мына бүгінгінде 9 саяжайда жоқ. Ата, енді 9 болғанда атауын атай аласыз ба? Атауын, енді 9 саяжай, 136 саяжай бар, оның 9 саяжай бәрі мына жерде қағаздан қарау керек. Яғни қазір жатқа білмейсіз, 9 саяжайда жоқ екенін ғана білесіз. Дұрыс түсіндім ғой, иә? Білемін. Бізде мынандай түсінік бар, шалғай жатқан, яғни сіз жаңа сөзіңіздің басыңызда айттыңыз ғой, 40 мың халқы бар, иә? Ауданымыз деп. Сол ауданның орталығынан шалғай жатқан ауылдар бар, мен оны әдейі сұрап жатырмын, жаңа интернетпен қамтамасыз еткен ауылдарды атаңызшы деп. Сол шалғайда жатқан адамдардың осы COVID-ке байланысты түсіндір жұмыстарын мониторинг топтан басқа жаңағы түсіндір жұмыстарын қалай жүзеге асыруға болады? Мен білем, қазір сіз мониторинг топтар жұмыс істеп жатыр, солар бізге ақпарат алып келеді дейсіздер. Басқа қандай тәсіл амалдарын қарадыңыздар түсіндірудің? Мысалы, шалғайдағы адамдар айтады, біз шалғайда жатырмыз, бізге қайдан ауру келеді, ол деген жұғатын ауру ғой, біз бір-бірімізден алыс алыс орналасқанбыз деп ойлау мүмкін. Сондықтан түсіндіру жұмыстарын дұрыс жүргізу керек. Қалай жүргізіп жатсыздар? Енді ол бірінші жаңа сіз айтып жатырсыз ғой, мониторинг группаның жұмысы деп айтасыздар. Олар ол кісілердің ол таңертеңгі осы жұмыс басталғаннан жұмыс аяқталғанша сол кісілердің негізгі жұмысы сол мониторинг группаның. Одан кейінгі мынау ауыл әкімдерінікі, одан кейін бұқаралық ақпарат құралдары, мына газеттер бар, басқа да бұқаралық ақпарат құралдары арқылы ғана жұмыс жасап жатырмыз. Аудандағы ең негізгі шешілуі тиіс қандай мәселе? Ең осы енді індетке байланысты алатын болса, ол бүгінгі күндегі мен жаңа айтып кеттім ғой, бір ауырған адамға, мен өз ойым енді ол, бір ауырған адамға бүгінгі күнде 32 мың теңге ғана қаражат бөлініп отыр ғой, ал негізінде 200 мыңдай қаражат кетеді, осы мәселе негізгі. Енді бұны жоғары жаққа жаңағы медициналық сақтандыру қорына сіздер хат жазып түсіндіріп жатсыздар ма, оның аз екенін, қаржының жетпейтіндігін? Міндетті түрде ол аудан әкімі тарапынан, медицина қызметкерлері тарапынан облысқа біз хаттар жазып, бұл мәселені күнделікті мынау бізде штабтың отырысы болады, облыс әкімі орынбасарларымыз, сол штабта да бұл вопростарды көтеріп отырамыз. Сонда 32 мың теңгенің ішіне не кіреді, не кіреді емделіп шығу үшін бір адамға? Енді сол 32 мың теңгенің ішіне кірген жағы протокол дейді ғой, енді дәрі дәрмек емделуге байланысты, жатқызу орны сондай. Көктем кезінде осы карантин басталып жатқан кезде бізде бұқаралық ақпарат құралдары, республикалық телеарналар Алмалы ауылындағы ауыз су мәселесіне байланысты үлкен дау көтерді. Осы мәселені қалай шештіңіздер? Енді өте дұрыс сұрақ қойып отырсыз, бұл мәселе бізде осы көктем уақытында болған. Енді ол ауылда су жүйесі тартылған, су бар, бірақ та енді мынау ауа райының қолайсыздығына байланысты, таулы жерде болғандықтан мұздықтардың бірінші еруіне байланысты, судың келуіне байланысты, көлемінің азаюына байланысты уақытша проблемалар болған. Бүгінгі күнде ол дұрыс шешімін тапты, ол ауылда су бар. Болашақта да біз енді
қосымша қаражат қарап, мәселелерін шешуге жұмыс жасап отырмыз. Сонда не істейсіздер, мәселен, қалай шешесіздер? Енді жаңа айтып отырмын, қосымша қаражат қарастырып, жаңа ол қаражатпен не істейсіздер? Су жүйесін жүргізесіздер ма? Ол қаражат өзі шешпейді ғой, нақты айтсаңыз. Жаңа күрделі жөндеу емес, енді текущий ремонт дейді ғой, бұзылған жерлерді құбырларды өзгертесіздер ғой. Құбырларды сөйтіп нақты айтсаңыз. Болса, бұзылған жер болса, өзгертуге жұмсалатын қаражат қарастырып отырмыз. Қазір балабақшадағы жағдай қалай? Балабақшада жағдай бүгінгінде тұрақты. Бізде 116 балабақшамыз бар. Ол 19 мың баланы қамтиды. Оның 28-і мемлекеттік, қалғанының бәрі жекеменшік серіктестігі арқылы жұмыс жасайды. Қазір біздегі облыстағы кейбір аудандар блок бекеттер қойып жатыр. Жаңағы сіз айтқан сандардың, ауырған адамдардың санының көп болғанына байланысты. Ауданда сіздерде қандай жағдай орын алуы мүмкін алдағы жоспарда әкімдікте? Өзіңізбен бетпе-бет сөйлескен кезде білгіміз келеді, ауыл тұрғындары да білгісі келеді. Өсу ритмі негізі сіздерде қазір жаңағы өзіңіз айтқандай мегаполиске жақын, мегаполис пен ауданның орталығына блок бекет көктемдегідей қойылуы мүмкін ба? Осыны түсіндіріп беріңізші. Енді ондай бүгінгі күнде енді бөлінеді ғой, жаңа қызыл неге, сары неге деп, сондықтан бізден ондай неге әлі не қалған жоқпыз. Сондықтан енді қандай да жағдай болса, біз айттық қой, мына екінші жағдайға байланысты біз дайынбыз. Больницалар, ауруханаларымызда, өздерімізде дайынбыз. Енді бүгінгі күнде осы ауырып жатқан адамдардың көбі мынау амбулаторный емделіп жатқан адамдар. Бізде осы ауырған адамдардың ішінен төрт адам бүгінгі күнде инфекционный бөлімде жатыр, қалғанының бәрі амбулаторный мынау ауылдық жерлерде, жергілікті жердегі ауруханаларда емделіп жатыр. Яғни үйде жатып, мынау жергілікті дәрігерлер шығып емін беріп, сондай бессимптомный, симптомный деп айтылады ғой. Сондықтан көбінесе осы бессимптомный болып жатыр бізде. Енді біз жаңа айтып жатырмыз, тұрғындарды, ауылдағы азаматтардың жағдайына алаңдап жатырмыз ғой. Дегенмен де дәрігерлер де сол ауданда тұрады. Олар да біздің елдің азаматтары, біздің қазіргі кездегі қаһармандар. Оларды сақтандыру жұмыс қалай жүзеге асып жатыр? Өте дұрыс мәселе, жақсы сұрақ қойдыңыз. Енді бүгінгі күнде осы жаңағы инфекциялық бөлімде осы ауырған адамдарымызды емдеп отыруына байланысты дәрігерлерді бүгінгі күнде 57 дәрігер осы мәселе, осы жағдай бойынша бізде жұмыс жасап жатыр ауданда. Ол кісілердің бәрін біз мынау денсаулық деген санаторияға орналастырып, шуақ тамақтарымен тасымалдау бәрі қарастырылған. Яғни біз үйіне бармау үшін оқшалау ғой дәрігерлерді де. Яғни дәрігерлер қазір үй көрмей, бала шағасын көрмей оқшауланып, ауырған адамдарға қызмет көрсетуге дайын сіздердің ауданда? Дайын, 100% дайынбыз оған. И жаңағындай жағдайлар жасалып жатыр ол кісілерге де. Шуақ тамағы бар, жататын орны бар, тасымалдау бәрі. Мониторинг топтың құрамында қандай мамандар бар? Мониторинг топтың құрамында ауылдың әкімдері өздері болады, одан кейін қоғам жағы, сол жердегі белсенді азаматтар болады, участковый болады, жаңа участковый врачтар болады, сондай мамандар бар. Дәрігерлер бар шығар, иә? Дәрігерлер. Одан кейін ауылдың да белсенділері болады, өздерінің қоғамдық келісім деген сияқты сондай кісілердің мүшелері бар. Осы біз мониторинг топ деп айтып жатырмыз, жаңа мониторинг топтан басқа түсіндіру жұмысын айтып өтіңізші десем, сіз енді ол біздің бүкіл мемлекет бойынша қойылған система ғой, жүйе, иә? Бірақ мониторинг топтарға осы жұмыстар үшін қосымша қаржы беріле ма топтағы адамдарға? Мемлекеттен ондай қаражат қаралмаған оларға бүгінгі күнде. Олар біздің жұмысымыз бұрынғанға қарағанда көбейіп кетті деген секілді өздерінің несін айтпай ма? Енді оларда адам шын мәнінде дәрігер бар құрамда, иә, полиция бар, бірақ олар жаңағы әр жұмыстар көбейді ғой, қиындады деген секілді. Ондай шағым түскен жоқ па? Мемлекеттен ондай қаражат бүгінгінде нақты қаралмаған, бірақ енді ол ауылдың әкімшілік тарапынан құрылғаннан кейін олар енді мен мынандай жағдайда ойлаймын, ол әрбір жаңағы осы мемлекеттің азаматы болғаннан кейін, мемлекеттік қызметкерлер болғаннан кейін міндеті деп ойлаймын. Ең бірінші осы жұмыстан бастап жатырмыз ғой қазіргі жұмысымызда. Яғни патриоттық сезім бар адамдар мониторинг құрамында дейсіз ғой. Жақсы, сіздікі де дұрыс шығар бір есептен.
Құрметті көрермен, бізде бүгін онлайн сұхбатта Еңбекші Қазақ ауданының әкімінің орынбасары Айбек Бидаевпен әңгімелескен болатынбыз. Айбек Дүйсенбекұлы, әңгімеңізге рахмет. Аман, сау болайық.